çıkan, şamşırak makan. Sen sonday güzelsen, hey ana vatan. İman dost halkıma, asiyer cehan. Şaynab jasna aziz, hara Qalpağıstan. Aleyküm hürmetli zamanlaslar. Men Qanqul rayonu Jaqala apıjı Aytpay aulından Tursunbayeva Gulmira. Menin kötermekşi bolğan maselem mana nöküs beynew jol güzarı. Da turman bizlerin Aytpay aulına paborotumda bandırgımış yok. Мына Aytpay aulına кететин жолumuz 3 километр жолumuz. Бандыргымыз жок, һәм дә мына пиядалар өтетин жолы жок мине. Бетон тосык мине. Енді буны айтып мен неше жерлерге мұражат қылдым. Бұның бәрін кейін айтып өтемін. Хәзер айтып өтетінім. Енді жақында Nizam kabul etildi deydi mi? Gay hadim, gay hizmetkerlerine kollarına planşet berip mi? Piyadalar yolundan ötpese, piyadalar sızığı yolundan ötpese planşetke tüsürüp alıp jariması, jarima tölü hakkında kağazı izinden bara beret deydi. Şimdi sonunda bizlerin Aytpay aulının halkı 80 kojalık bolatın bolsa sonunda minede piyadalar yolu yok. Sonda Aytpay aulının 80 Aytpay aulının bari jarimaga tartıla beredi menimşe. Nede palasat ve sızık yok. Piyadalar yolu yok. Aneden ötetin bolsak jasıl köyler apaylar qarla ötetin bolsa aneden kolaysızlıklar var. Balalı ayeller ötetin bolsa da kolaysızlıklar var. Sol endigi Мәселем мына ауылға қарай кетемін әзір, оның ізінен жалғастырамын. Ауылдың ішіне де келдік. Мына ауылымыздың ішіне келген жердегі коллектор һәм оның көпірі. Коллекторымыздың көпірінде бір жағында решеткасы бар, міне. Бір жағындағы решеткасы жоқ десеген болады, міне. Көпіріміз авариялық ахуалда десеген болады. Her yılı güzlü bahar na jerle tesiledi. Jamaladı, mına aytıp mına ne. Güzlü bahar bu jerlerden olma jürü öte kıyın. Şimdi mınadan ar jağı aulımız. Al tabiqi gazımız bolsa 2013 yılı aprel aylarından basılıp bu işürdüne kırkıp tastadı. Енді қайта жалғауға арыз жазғанбызда деп қойды. Өзбекстан Республикасы президентінің 2015 жыл 7 июльдағы республиканың экономика тармақлары һәм социалдық тарауларын 2015-2016 жылдар көз қысы маусымында бір тегіс істеуіне комплекс таярлау іс-әрекеттері хақындағы ПХ 2367 санлы қарарының 1-ші қосымшасының 18-ші бәндіне муафық Tabiqi gaz basımı jetip baru kıyım bolğan aymaqları suyultırılğan gazge maslastıru hem gaz bölüstürü üskünelerde demontaj kılu arkalı tabiqi gaz benen tämellengen aymaqların gaz häminatın bundan bulayda jaqsılaw uşun mänzilli paydalı paydalanu dastırı ha tikaraqımı janaqalaul qaralar jeyin aymağındağı Елата пунктының газ турбалары 2016 май айында райондық газ тәминаты учаскасы тарапынан комиссия акты тикарында турбалары өлшеп, есаплап, санақ жүргізіліп, газ турбалары демонтаж қылынды. Табиғи газден ажыратылған қожалықтар райондық газ тәминаты учаскасы тарапынан 2 дана сұйылтылған газ балаулары менен тәмилленіп келмекті. Сондай-ақ мұражатқа келтірілген Жаңақала ауылшы ауыл бұқаралар жиыны аймағында шеруші елаты пунктінде жайласқан қожалықтарға коллектордың енді бұл коллектор дейді мемлекеттік коллектордың жазып қойды.
dastırının oğunluğa uğumuzların alıp barına ısınıs berilgen. Isınıs berilgen de kollektorun köpürün. Müracatka keltirilgen janakalı ağızlı puharlar jeyinin aymağında şeru jeylatı punktı turğınlarının təmillen turğan 0.14 kilovat hava liniyasının 2020 yılı memleketlik dastırını rekonsine şumısları alıp barılığına kırtılgen məlim etip bildiremiz deydi. Şimdi bu toğ jağı da. Şimdi gazge keletin bolsa gazdı turbaların talantarız bolu batır deyip bizler. Şimdi sular montajlau deydi. Montaj şumısları alıp barı batpız deydi gaz turbaların. Talantarız bolında deyip ar jağı kırtıp edip. Şimdi ol demontaj eken. Енді газ басымы жетіп бармайды дейді. Газ басымы неге жетіп бармайды? Біздерді күндік өзектен айланып келеді біздерге газ. Солардан ауысқан жағатын едік. Сол үшін қырқып тастаған болуы мүмкін. Енді дейін десем, мынамызда районымызда Алтынкөл деген жер бар. Жайхун деген ауылдық жері бар. Оларға газ қалай жетіп барады? Жайхун деген енді Жайхун Алтынкөл районынан неше метр қашықтықта жайласқанын мен анығын қазіргі уақытта білмеймін. Келешекте оны анықлаймыз. Соларға табиғи газ жетіп барады, ал біздерге неге жетіп бармайды? Міне ақта қонысымыз Куламетчирау газ жағып отыр, Кіндігөзек АТЖ жағып отыр, ал ортада біздерге газ жетпейді. О неге? Мен соған қайраман мемлекет басшыларымызға. Bizlerge de mına tuğrımızdan gaz tartıp beruun soram kalaman. Endi tuğrımızdan gaz tartıp beruge bizler budan 3-4 yıl aldım ba aulımız halkı Taşkentke deyin pismo jazıpadı. Taşkentten pismo ruhsat berildi. Endi mına Qoңырат temir jol nesi aksionerligi temir jolun astına gaz turbaları tartuuna ruhsat bermeymiz degen. Енді мен хайраман, неше темір жолдар бар. Солардың астынан табиғи газ өтіп тұрды, ал біздің ауылымызға келгенде, о неге табиғи газдың турбалары өтіп бармайды? Соларға рұқсат беріп, біздерді ауыл қожалығы қатты минеткеш халық, мемлекетіміздің тақтасын байытып отыр, даңғалесін байытып отыр, бидай шалы, һәм пауз өнімдерін жеткізіп беріп отыр уақытында. Газды ауылық жерге беруін соран қаламан. Сіздерден өтініш. Ендігі мәселе мына электр энергиясы. Электр энергиясы біздерде төмен жағдайда кешкі уақытлары тым енді славий десеген болады, төмен шыра жаққандай. Қыстың күндері шуда төмен болады. Енді мен жаңа мұрашат еткенімде районнан нелер келді ағзалары. Хәтта мысалға электресеттен келді, мына арзама халы электресеттен келді, дұрсудан келді, хакиметтан келді. Сол кезде электресеттен келгенде бір ағай айтты, 2020 жылы кооперативке бір трансформатор, ашамайлауға бір трансформатор құрлады деді. Енді 2020 жыл болды, қазір 2020 жылдың 6-шы айы, июньна айы, елі жоқ, жақында телевизордан көріп отырыппыз. Мына Куламетчирауға трансформатор әкеп құрып берілген. Еле біздерге трансформатор құрған жоқ. Соларды құрып беруін сұранамыз. Одан кейін мына жақында январь айында да ауылдың жасыл үлкен ағасы табиғи газды айтып олар мұражат еткен, мұражатқа жуат деп қойды. Қанкөл районы прокуратурасы бөлімінен бұйырды де жазып қойды, газ басымы аз болуына байланысты неғылдық деп. Ерде қате жазылған шеруші ауыл газ тармағынан 2014 жылда ажыратылғаныңыз дейді. 2014 жылда біз ажыратылған жоқпыз, 2013 жылы апрель айында қырқылды газдеріміз. Енді ажырасып қойған шығар. Енді бұта да жазып қойды, 2015 жыл 7 июльдағы президенттің қарары деп.
Енді еңкені жазып қойды. Қазіргі жаңағы ауыл бұқарлар жиыны аймағындағы шонақ ауыл, шүріш ауыл, отар ауыл, ел аты пунктілерінде газ тармағы жалғану бойынша район хакімі тарапынан Қарақалпақстан Республикасы министрлік кеңесіне ұсыныс кіргізілген дейді. Енді ұсыныс дегеннен келіп шығып, енді ол ұсыныс қашан беріледі, қашан қабыл етіледі? Мына жолдарымызға ұсыныс беріп атырпыз, беріп атырпыз дейді. 3 км асфальтлау хақында біздер ұсыныс береміз, ұсынысқа дәстүрге кіргіземіз дейді. Дәстүрден әр жыл түсіп қалды. Мен 2017 жылдан бері 3 км ұзақтықтағы жолды айтып келемін. Президенттің виртуал қабылханасында да жаздым, жағдай мен келген келген ответ қағаздар менде қанықтырмаған сұрақтардың бәрін дәлел ретінде мен жинақ қойдым міне. Мұражайлар кеткенім не, олардан келген ответ қағаздар. Құрметті басшылар, ауылымызға айтар қаратуыңызды сұранамын. Соң менің болды.